Осы терроршылармен күресті күшейту үшін түркі тілдес елдер күш біріктірмек. Бүгін Астанада Қазақстан, Түркия, Әзербайжан, Қырғызстан арнайы қызметтерінің басшылары бас қосты. Бақылаушы ретінде Ресей, Украина және грузиялық мамандар шақырылған. Жиналғандар халықаралық лаңкестік ұйымдардың күш алғанына алаңдаушылық білдіріп, бұл ортақ проблема десті. Олардың жолын кесудің амалдарын қарасты. Ұлттық қауіпсіздік комитетінің төрағасы Кәрім Мәсімов өзара кәсіби байланысты арттыру қажет деген ойын айтты. Қауіпсіздік кеңесінің хатшысы Владимир Жұмаханов болса, бұл жұмыстар жүйелі болу үшін ортақ жоспар құрудың маңыздылығын атады. Әлемдік қауіпсіздік жүйелі жоспар құрып, бірлесіп жұмыс істесе, терроризммен күрес нәтиже береді. Бүгін өзара ықпалдастықты арттыра аламыз. Ол үшін маңызды ақпараттарды алмасып, кәсіби тұрғыда тәжірибе бөлісуіміз керек. Әлемдік қауіпсіздік заманауи жұмыс жүйесін қажет етеді.